Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Елде өндіріс дамымай жатыр. Өнеркәсіп және құрылыс министерлігінің дерегінше елімізде 2023 жылы өңдеу өнеркәсібі саласында 587 миллиард теңге соммасына 163 жаңа жоба іске қосылған. Қазақстан трансауғандық теміржол құрылысына қатысуға дайын. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары мәлімдеді. Маңғыстау облысы Түпқараған аудандағы Каспий теңізі жағалауына мониторинг жүргізу барысында 79 итбалық өлексесі табылды. Бұл туралы балық шаруашылығы комитеті хабарлады. Елде өндіріс дамымай жатыр. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің дерегінше елімізде 2023 жылы өңдеу өнеркәсібі саласында 587 миллиард теңге соммасына 163 жаңа жоба іске асырылған. Бірақ олар әлі толық шамада жұмыс істемеген, дейді депутаттар. Ал шаруашылық саласына төмендетілген пайызбен лизинг бөлу мәселесі де шешілмеген. Көптеген кәсіпорындар жабылудың алдында тұр. Бірақ министр Шарлапаев бұл жайында ауыз ашпат деп сынады мәжілісмендер. Бүгін парламент мәжілісінде өнеркәсіптік саясат тақырыбын талқылауға арналған үкімет сағаты өткен еді. Тәуелсіздік алған жылдардан бері талай өндіріс орындары ашылды деген есептердің сөз жүзінде қалып жатқаны көпке мәлім. 30 жылдан астам уақытта Қазақстанда өндіріс саласы әлі де толыққанды дамымай жатыр. Импортқа тәуелділіктің басымдығы да осыдан. Машина жасау, тұрмыстық техника шығару, киім-кешек тігудің өзі ақсап тұр. Ал ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруде қолға алынып жатқан жобаларды кәсіпкерлердің бәрі бірдей игеріп кете алмайды. Бидай экспортта отырған ел ретінде ауыл шаруашылық саласында техниканың күйі де мәз емес. Дізе берсек, өнеркәсіп саясатында ақсап тұрған мәселе жетеді. Депутат Сабиляновтың айтуынша, министрліктің есебінде елімізде 2023 жылы өңдеу өнеркәсіп саласында 587 миллиард теңге сомасына 163 жаңа жоба іске асырылған. Бірақ олар толық шамада жұмыс істемеген. Бюджет қаражатын тиімсіз жұмсау фактілері көп. 2023 жылдың қорытындысы бойынша ұсақ тораптық тәсілмен мелкоузловая сборка дейді. Тек 13 мың автомобиль шығарылған екен. Бұл 2023 жылы шығарылған автомобильдердің жалпы көлемінің 9-7% ғана, қалғандары сол баяғы өзіміздің отверткіні алып құрастыру біздің автопромның сол әдеті болып бара жатыр. Негізгі локализацияға көңіл бөлінбейді. Өнеркәсіп министрдің есебінше өңдеу өнеркәсібі өндірісі ағаш өңдеу секторында 38%, машина жасауда 25.4%, жеңіл өнеркәсіпте 12.2%, және құрылыс индустриясында 6.1% өскен. Алайда Қанат Шарлапаевтың есебіне депутаттардың көңілі толмады, себебі министрдің аузынан ауыл шаруашылық саласын қолдауға қатысты бір ауыз сөз шықпады. Президенттің тапсырмасы бойынша ауыл шаруашылық техникасын жаңартуға 450 миллиард теңге төмендетілген пайызбен лизинг бөлу айтылды. Үкімет биылдың 1 мамырына дейін бұл қаржының 100 миллиард теңгесі бөлінеді деді. Бірақ көктем әлдеқайда келіп қойған, министрлер кабинеті қылышын кеш сермеді. Жан жақтан шаруалар маған звондап, Айдарбек ау, мынау не болды? Техникамызды қайтеміз, қалай жұмыс істейміз деген сұрақпен шағым тастап толып кетті. Солда қараңызшы. Біздің оңтүстікте егін науқаны бітіп жатыр. Солтүстікте 10 күннен кейін басталады. Бұның болса ақшаның қажеті қазір биылды неде? Соны маған түсіндіріп беріңізші. Таңғалатын зат, осы біздің табиғаттан заңдары, ауарайы біздің үкіметтің қағыз бастылығына бейімдену керек па? Керісінше емес пе? Ал депутат Абенов болса, 5 сұрағыма да жауап алмадым деп ашуланды. Былтыр 170 жоба іске асырылып, зауыттар жұмысын бастауы керек еді, алайда оның 8-і ғана акті бойынша іске қосылған, дейді ол. Қызылордада жаңа мен әріптесім айтып кетті, әйнек зауыт туралы. Өнім өтпей жатыр. Барлық шекараны ашып қойды. Ресейлік әйнек заводтары бізді қаптап кетті. Мемлекеттің мектептерін салып жатырмыз, ол әйнектерді алмайды. Ол мен жаңағы Базарбектің айтқан кублей заводы, асфальт заводы, цемент заводы барлығы жабылудың алдында министр ол туралы бірде бір сөз айтпайды. Міне бізге жаңағы әдемі сұрақ беріп, күліп жауап беріп сөйтіп тұр. Мен ойымша күлетін нәрсе емес, оны жылайтын нәрсе. Ауылдықтар да Шарлапаев тері мен жүнді қайта өңдеу саласын қолға алмай отыр деп сынады. Біздегі ауыл шаруашылық өнімдері бар мәселен. Теріміз бар, жүніміз бар. Осы тері жүн дегенге тек әбден тіліміз жауыр болды ғой. Неужел бір тек осы Қазақстанда тек бәріміз шабамыз келмейді? Әр дегенді ешайт етіп, ауыл шаруашылық министрімен, сауда министрімен ақылдасып, өнеркәсіп министрі бір тері өңдейтін зауыт,
жүнөңдөйтүн завод. Осыларды істеп бір ретке келтіруге болады ғой, мынау жаман деп айтпай-ақ қояйық, мына жанымызда көрші Монголиядан қалып қалдық қой, құрметті ағайындар. Не керек, депутаттардың алдына келген өнеркәсіп және құрылыс министріне көп сын айтылды. Шарлапбаев болса, өзінің оқыған есебіне сенімді, жеңіл өнеркәсіпті дамыту қарқындап тұрғанын айтады. Жеңіл өнеркәсіптің матаңдыретін бірнеше заводтарымыз бар. Шымкентте, оңтүстік Қазақстанда, Алматыда да бар. Одан кейін киім өндіретін кәсіпорындардың өсуі болды. Себебі қазіргі таңда мына геосаяси ауға байланысты көп тапсырма бар, да, біздің көрші елімізден келіп тұр. Ал Қарметтің жағдайы не болып жатыр? Қарағандыдағы металлургиялық комбинатқа жаңа инвестор Лаврентьев 3 жылда 3,5 миллиард доллар құямын деген міндетті алды. 2024 жылы 1,3 миллиард доллар құю керектін. Министрдің айтуынша 30 мың адам жұмыс істейтін аталмыш кәсіпорынға қазір 100-ден миллион доллар қаражат құйылды. Қазіргі таңда домна пеші тек көмірмен жағылады, оны газбен жағу қолға алынбақ. Бұл экологияға жақсы ықпал етеді, кеншілердің айлығы да көтеріледі, деп сендірді Шарлапбаев. Әселім Қалкен, Ахмедияр Әлиясов, ТДК Ақыркек телеарнасы, Астанадан. Заңсыз емденіп, кері қайтарылған активтер қайда жұмсалып жатыр? Заңсыз активтерді қайтару жөніндегі комиссияның отырысында мемлекет кірісіне қосымша 40 миллиард теңге қайтарылғаны мәлім болды. Үкіметтің баспасөз қызметінің хабарлауынша, премьер-министр Олжас Бектеновтің төрағалығымен заңсыз емденген активтерді мемлекетке қайтару жөніндегі комиссияның кезекті отырысы өтті. 40 миллиард теңгенің 38 миллиард теңгеден астамы ақшалай қаражат, сондай-ақ Астанадағы құны 2 миллиард теңге тұратын бизнес орталық. Қайтарылған қаражат әлеуметтік мақсаттарға, оның ішінде су тасқыны салдарын жоюға бағытталады. Сондай-ақ 7 миллиард теңге сомасына инвестициялық келісімдерге қол қою мақұлданған, оның аясында заңсыз емделген активтерді мемлекетке қайтару туралы заңы қолданылатын тұлғаларға Астана және Шымкент қалаларында 2 инфрақұрылым нысанын салады. Аталған жобалары іске асыру жұмыс орындарын құруға мүмкіндік береді және қосымша салық түсімдерін қамтамасыз етеді. Үкімет басшысының айтуынша, активтерді қайтару жұмыстары бұл мемлекет басшысының әлеуметтік әділеттілікті қалпына келтіру жөніндегі саясатының тікелей іске асырылуы. Барлық қайтарылған қаражат Қазақстан халқының игілігіне жұмсалады. Геосаяси конъюнктурадағы дүмпулі өзгерістердің тез жүріп, күрт алмасуы Қазақстан үшін жаңа уақыт талабын туындатқаны рас. Бүгінде Қазақстан трансауғандық теміржол құрылысына қатысуға дайын. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары мәлімдеді. Ауғанстанға делегация құрамын Серік Жұманғарин бастап, шенеуніктер, кәсіпкерлермен қатар мәдени сала өкілдері де толықтырды. Толығырақ алдағы сюжетте. Ресми сапармен барған Жұманғарин бүгінде екі жақты тауар айналымын 3 миллиард долларға жеткізу жоспарда екенін мәлімдеді. Ауған кәсіпкерлерінің арасында қазақстандық ауыл шаруашылығы өнімдеріне сұраныс әлі де жоғары. Бизнес-форум қорытындысы бойынша 12 миллион доллардан астам сомаға күнбағыс майы, дәнді дақылдар мен оны жіберу туралы келісім жасалды. Ауған компаниялары мотор майына үлкен қызығушылық танытты. Соңғы 6 айда май өнімдерінің, соның ішінде өсімдік майлардың экспорты 300-ге артты. Егер өткен жылдың 6 айында 4,2 мың тоннаға жетсе, осы маусымда 12,5 мың тонна болды. Қос елдің жоғары білім және ғылым саласындағы ынтымақтастық аясында отандық автокөліктерді Ауғанстанға жеткізіп, сол жерден қызмет көрсететін дилерлік орталықтар ашылатынымызды және бауырлас елдің азаматтарына біздің жоғарғы оқу орындарында білім алуға берілетін гранттардың санын 30-дан 60-қа дейін арттыруды ұсынды. Орталық Азия елдерінің ішінде Ауғанстан Қазақстанмен ең көп сауда жасайды. Біз бұл бағыттағы жұмысты одан әрі күшейтуге дайынбыз. Ауғанстанның ресми делегациясының Қазақстанға соңғы сапарының қорытындысы бойынша біз тауар айналымын 3 миллиард долларға жеткізу міндетін қойдық. Мәдениеттің күре тамырының бірі ұлттық бұйымдар мен ыдыс-аяқтар да көзсіз үнді. Жалпы отандық товар өндірушілерге мемлекет тарапынан осындай қолдау көрсету бұл міндетті түрде өзінің жемісін береді. Ұсыныстар көп түсті, барлығының сұрайтыны қалай осы жерде ауған халқының мәдениетіне лайықты қылып бұл дүниені шығаруға болады. Бірақ бір күн қалғанда шешім қабылдап келдім. Әрине мен дәл осындай болады деп ойлаған жоқпын, сөздің шыны керек. Серік Жұманғарин сондай-ақ 30 ауған баласын республикамыздың жазғы лагерлерінде 10 күн демалуға шақырды.
Аружан Гайнулла, Елмур Амангелді, Нұрлан Шамғон, ТДК 42 телеарнасы. Ақтауда еліміздің және неміс ғалымдары бас қосып, жасыл сутегі өндіруге әлемдік тәжірибе мен озық технологияларды талқылады. Сарапшылар энергетика саласын тұрақты дамытудың инновациялық тәсілдерін ойластыруда. Айта кетейік, Маңғыстау облысының Қарақия ауданында болашақтың энергиясы жасыл сутегі өндіретін әлемдегі ең ірі 5 зауыттың бірін тұрғызу жоспарда тұр. Кәсіпорын келешекте жел мен күн энергиясын пайдалана отырып, жылына 2 миллион тонна өнім шығарады деп күтілуде. Ауқымды жоба аясында мыңдаған жұмыс орны құрылмақ. 2031 жылға дейін жасыл сутегі өндіру саласына 1000 инженер дайындалады. Бұл туралы Ақтауда қазақ-неміс ғалымдарының қатысуымен өткен халықаралық конференцияда айтылды. Осы мақсатта былтыр Каспий технологиялар және инженеринг университеті базасында қазақ-неміс тұрақты инженер институты ашылған болатын. Оқу бітірген соң түлектер жаңа зауытқа қызметке қабылданады. Бізге ол үлкен мүмкіндік, себебі университет кадр дайындаған кезде 4 жыл алдын ала бір үлкен бір жоспармен дайындалады. Осы ретте 3 жыл біздің базамызда оқитын студенттер бастады қазір. Содан кейін 3 жылдан кейін олар 1,5 жыл бойы Германияға кетіп, 1 жылын жаңа партнер университетімізде жарты жыл сол индустрия төртшіпті өтіп, содан кейін дайын кадр болып ұшаққа келе қояды. Негізгі мақсат 1000 инженерді 2031 жылға дейін осы президенттің тапсырмасының аясында дайындау. Das Kasachisch-Deutsche Institut für nachhaltige Ingenieurwissenschaften. Қазақстан мен Германия арасында болашақ инженерлерді дайындау бойынша бірлескен жоба қолға алынды. Ақтаудағы қазақ-неміс тұрақты инженерия институты осы саладағы инновациялық әдістерді қолдана отырып, бірегей білім беру тәжірибесін ұсынады. Қазір студенттерге шет тілін меңгеру маңызды болып тұр. Олар 4 жылдық білімін алған соң шетелге тәжірибе алмасуға жіберіледі. Осылайша білімдерін шыңдайтын болады. Зауыттың құрылыс жұмыстары 2027 жылы басталады. 2030 жылы іске қосылады деп жоспарға енгізілген. Кәсіпорын желмен күн энергиясын пайдаланып жылына 2 миллион тоннаға дейін сутегі өндірмек. Біздің жобамыз толық іске қосылғанда жылына 2 миллион тоннаға дейін жасыл сутек өндіруге мүмкіндік туады. Оны тасымалда оңай болу үшін 11 миллион тонна жасыл аммиаққа айналдыруға болады. Кәсіпорынға қажетті әртүрлі үздік технологиялар қаралып жатыр. Аймақ басшысы Нұрлан Ноғаев ғалымдармен дөңгелек үстел басында жүздесіп, білім министрімен Zoom арқылы байланысқа шықты. Жаңа зауытқа жаңа мамандарды даярлау бойынша талқылау өткізді. Екі тараптың да тілеуі бір. Студенттерді сапалы біліммен қамту, зауытқа озық технологияларды қолдану, мамандарға жаңа жұмыс орнын ашып беру. Жасұлан Мұхан, Мұхағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Оралда 1964 жылы туған әйел адамды өз пәтерінде өлтіріп кеткен. Полиция департаментіне бұл факты туралы хабарлама 25 сәуір күні түскен. Марқұмның денесін зорлық-зомбылық белгілері табылған. Полиция қызметкерлері қанды оқиғаның ізін суытпай қаскөйді қолға түсірді. Бүгінде адам өлтіру дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалған. Айта кетсек, әлеуметтік желіде жәбірленушінің жеке басына қатысты мәліметтер тарады. Көршілерінің айтуынша 59 жастағы тұрғын қала мектептерінің бірінде бастауыш сынып мұғалімі болып қызмет атқарған. Жүргізілген кешенді жедел іздестіру шаралары барысында күдікті анықталып, ізі суымай ұсталды. Ол бұрын сотталған Орал қаласының тұрғыны болып шықты. Қазіргі уақытта күдікті соттың шешімімен қамаққа алынды. Тергеу жалғасып жатыр. Тергеу мүддесі үшін басқа мәліметтер жариялауға жатпайды. Бүгін таңғы сағат 8-ден кете Орал қаласының Зачаганс кентіндегі Мүңкейұлы көшесінде көп қабатты тұрғын үйдің 7-ші қабатындағы пәтерлердің бірінде өрт тіркелді. Жалпы жалынға оралған аумақтың көлемі 18 шаршы метр. Оқиға орнынан өрт сөндірушілер 53 адамды, оның ішінде 18 баланы эвакуациялады. Абырой болғанда зардап шеккендер мен құрбандар жоқ. Өрттің себебі анықталуда. Оралдағы телеорталық аумағындағы саяжай тұрғындары арнамызға хабарласып, не ақшалай көмек немесе үй алуға құжаттарының әлі күнге рәсімделмегенін айтып шағымданды. Ол жердегі үйлер әлі күнге су астында тұр. Халық ағайын туманы жағалап жүр. Телеорталық аумағы деп аталатын саяжай тұрғындардың үйлері суға кеткеніне бір айға жуық уақыт өтті. Тіпті ол жақтағы үйлер әлі күнге су астында тұр. Речник, Зенит, Орбита, Вишенка тұрғындары арнамызға хабарласып, ешқандай өтемақы алмағанын, тіпті биліктен адам келіп қара көрсетпегенін айтып шағымданды. Сейчас мы ждем, здесь стоим комиссию. Комиссияны күтіп тұрмыз, акт керек дейді. Не акт екенінде түсіндірмейді. 8-де тартып, әлі алған жоқ біздің. Сабезге бардық, 109-ші деп мен барғанда. Содан әлі қозғалған жоқ қой уже.
Ешқандай өзгеріс жоқ. Звоним, звоним, никто к нам не отвечает. Қоңырауымызға жауап бермейді. Мына жерге жиналғанымыздың себебі сіздер арқылы үнімізді жеткізу. Квартирада жатырмыз. Бір ай болды, бір ай болады ертең. Точно. Не ақшамыз жоқ, не неміз жоқ. Үйімізге бара алмаймыз. Төбеден су, үйдің іші қалқып жүр, көктеп жатыр уже. Дүние деген қалқып жатыр бәрі. Өзім ауырулы адам, жәлмейм аяғымнан. Аяғым баса алмай, бәлешке түсіп қалдым осы су келеді дегенде. Шалым екеуміз сонда тұрамыз. Саяжайлықтардың уәжін тыңдауға кешігіп болса да, биліктен өкіл келді. Берген жауабы осындай болды. Өзіміздегі тізім бойынша барлығыңыздың арызыңызды қабылдаймыз. Жоспар бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Сабырлық танытыңыздар. Сіздерден басқа да саяжайлар бар. Құжатқа сәйкес арызды 93 тұрғын жазды. Енді берген шағымдардың жауабы тез қолға алынса дейді саяжайлықтар. Әзірге олардың қанша уақыт күтері белгісіз. Айдос Ашкенов, Марлен Искалиев, Фарида Акатова, ТДК Ақыргекі, телеарнасы. Маңғыстау облысы Түпқараған ауданындағы Каспий теңізі жағалауына мониторинг жүргізу барысында 79 ит балықтың өлексесі табылды. Бұл туралы балық шаруашылығы комитеті хабарлады. Инспекция мамандары теңіз жағалауынан 67 ит балықтың өлексесін анықтаған. Алайда олардың ұшалары бұзылып, шірей бастапты. Ал 25 сәуір күні облыстық балық инспекциясы басқармасының қызметкерлері 12 ит балықтың өлексесін жағалаудан байқаған. Арнайы ветеринарлар мен экологтар су мен өлекселерден тиісті сынамаларын алып, лабораториялық тексеруге жіберген. Данный выброс этих тюленей произошел в Түпқараганском районе. Өлі итбалықтар Түпқараған ауданы теңіз жағалауынан 15 шақырымға өрдек мүйісі мен Баутина аралығынан табылды. Мамандар теңіз жануарларының ішкі құрылысынан сынама алды. Сараптама қорытындысы итбалықтардың неден өлгенін анықтайды. Алдын ала болжам мен себептерін айта алмаймыз. Батыс Қазақстан облысында биыл егіс бітік шығуы мүмкін. Себебі ылғал мол, егінегі жұмыстарына аймақ дайын. Алайда төтенше жағдай әлі де сақталады. Толығырақ алдағы сюжетте. Осыдан бір апта бұрын жайық өзенінің деңгейі қауіпті шектен асқан болса, қазір күніне 5 сантиметрге төмен түсуде. Жалпы жағдай облыста тұрақты, алайда төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жарияланған төтенше жағдай режимі әлде жалғасатынын айтады. Оның нақты алынып тасталуы комиссияның шешіміне байланысты. Кешенді жұмыстардың нәтижесінде қауіп төнген 84 елді мекеннің бірде біреуін су басқан жоқ. Тек саяжай учаскелер ғана су астында қалды. Орал қаласындағы бөгеттер ерекше бақылауға алынған. Адамдар судың елді мекендерге өтуін қадағалап отыр. Өңірде 8 автожолда су өткен, 15 учаске бақылауда тұр. Сонымен қатар, Терек ауданындағы Ақсоғым ауылы, Ажайықтағы Тасоба елді мекені көлік қатынасыз қалып отыр. Қазір енді елді мекендерге қауіп төніп тұрған жоқ, адамдар өміріне де. Ылғалдың мол болуына орай биыл егін бітік шығады деген болжам бар. Синоптиктердің айтуынша топыраққа қажетті су сіңген. Мамыр айында дәнсебу жұмыстары басталады. Оңтайлы қанағаттанарлық ылғалдану шарттары Байтерек ауданы 117 мен 192 мм және Теректі ауданында 148-186 мм болжанады. Алынған алдын ала есептерге сәйкес топырақтың жұмсақ пластикалық күйі немесе оның пісуі сәуірдің 3-ші 10 күндігіне және мамырдың 1-ші 10 күндігіне болу күтіледі. Тиісінше жаздық дәнді дақылдарды егудің оңтайлы мерзімі Батыс Қазақстан облысында мамырдың 1-ші және 2-ші 10 күндігіне болжанады. Қазсушардың облыстағы мамандары аймақтағы су сақтау орындарында 88% ылғалдың бар екенін айтты. Яғни жазғы және далалық жұмыстарға қажетті қор бар екен. Жайық өзенінен жайық көшім жүйесіне секундына 115 текше метр су шығынымен түсуде, жыл басынан жүйеге 293 миллион текше метр су алынды. Қазіргі таңда су қоймаларында су жиналуда, көлдерге, көлтабандар мен табиғи шабындарға су берілуде. Айта кеткен жөн, аймақтағы 12 эвакуациялық пунктте 2428 адам қалса, соның 1038-і балалар. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің жедел штабынан мәлім еткендей, облыс бойынша осы кезге дейін барлығы 1311 тұрғын үй, 15166 саяжай учаскесі суға кетті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыргек телеарнасы. Кедендік тәртіп күшейтілмек. Мемлекеттік кірістер комитеті мамандары шекара арқылы жеткізу және өткізу тәртібін бұзған заңсыз әрекеттердің төрт түсін баяндап, қолданылатын шараларды жете түсіндірген болатын. Кәдеңізге жарап қалар, бірге білейік. Мемлекеттік кірістер комитетінің хабарлауынша, жеке тұлғалар үшін кеден одағының шекарасы арқылы тауарларды тасымалдауға қойылатын белгілі бір талаптар бар. Ұялы телефон, смартфон бір адамға 2 бірлік. Планшет бір адамға 2 бірлік. Портативті тасымалданатын компьютерлер және олардың керек жарақтары
ноутбук, нетбук, бір адамға бір бірлік. Егер сіз тауарларды жылына бір-бірліктен көп әкелсеңіз, онда бұл кәсіпкерлік қызмет ретінде қарастырылады. Сондай ақ кеден арқылы сирек кездесетін тауарлар, мысалы, антиквариат тасымалданатын жағдайлар орын алғанда қайтпек керектігі де сұралды. Зергерлік бұйымдар бір адамға 5 зат, велосипед бір адамға 1 дана, бала арбасы, яғни коляска бір адамға 1 дана. Есірткі мен валютаны заңсыз тасымалдауға қатысты да сөз қозғалды. Осымен бірге кедендік аумағына жеке пайдалануға арналған Еуразиялық экономикалық комиссиясының 107-ші шешіміне сәйкес тауарлар құндық, салмақтық немесе сандық нормалар шегінде әкелінеді. Сонымен қатар 2024 жылдың 1 сәуірінен бастап басшыс әкелу шегі тауарлар үшін нормалық көрсеткіші 500 евро және 25 келі. Тасымалдаушы немесе халықаралық пошта жөнелтілімдерінде жеткізу үшін 200 евро және 31 келіні құрап отыр. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Нурлан Шамбонов, ТДК, 42 телеарнасы. Атырау облысында жайық өзенінің деңгейі көтеріліп жатыр. 29 сәуірдегі мәлімет бойынша тәулік ішінде 8 сантиметрге көтерілген. Су деңгейі 442 сантиметрге жетіп отыр. Осылайша қауіпті деңгейге 100 сантиметрде қалды. Мұнайлы өңірдегі ахуал туралы әріптесімнің бейнематериалында. 29 сәуірде жайық өзенінің деңгейі Индербор кентінің тұсында 23 сантиметрге көтеріліп, 668 сантиметрге жетті. Қауіпті деңгей 845 сантиметр. Махамбет ауылы маңында жайық өзенінің деңгейі бір тәулікте 11 сантиметрге көтеріліп, су деңгейі 754 сантиметрді көрсетіп тұр. Қауіпті деңгей 850 сантиметр. Ал жалпы көктемгі тасқын басталғалы бері 437 сантиметрге көтерілген. Атырау қаласында жайық өзенінің деңгейі бір тәулік ішінде 8 сантиметрге көтеріліп, қазір 442 сантиметр болып тұр. Қауіпті деңгей 550 сантиметр. Қиғаш Ортанбай бекетіндегі су деңгейі тәулік ішінде 7 сантиметрге көтеріліп, қазір мұндағы су деңгейі 340 сантиметрге жетті. Қауіпті деңгей 5 метр. 29 сәуірде Еділ су электр станциясынан секундына 25560 текше метр су жіберіліп жатыр. Жем өзенінің деңгейі бір күн ішінде 3 сантиметрге төмендеп, 153 сантиметрді көрсетті. Батыс Қазақстан облысындағы Январцева ауылының тұсында жайық деңгейі 29 сәуір күні 10 сантиметрге төмендеді. Ал Орал қаласының тұсында 8, Көшімде 3 сантиметрге түссе, Тайпақта 27 сантиметрге көтерілді. 29 сәуір күні Ереклі су қоймасынан секундына 192 текше метр су жіберіліп жатыр. Ақтоты Өркешбаева, Тілек Асқаров, Нұрлан Шамгонов. Атыраудан арнайы ТДК 42 арнасы үшін. Тірліктің күші бірлікте. Партия фракциясының мүшелері, облыстық мәслихат депутаттары мен филиал қызметкерлері бір күндік жалақыларын аударту арқылы су тасқынынан зардап шеккен өңір тұрғындарына көмек көрсетті. 5 сәуірден бастап 3000-ға жуық адамға көмек көрсетілген. Бұл туралы Аманат партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы саяси жұмыс бөлімінің меңгерушісі Ажар Нұралы мәлімдеді. Ел үшін қиын-қыстау кезеңде қоғамның бірлігі мен ынтымағы бұрынғыдан да нығаюда. Су тасқынынан зардап шеккен жандар үшін жан-жақтан көмектер көрсетіліп жатыр. Сондай көмектердің бірі дәл қазір осы жерде үлестірілуде. Мұнда тұрғындарға қажетті ұн, іске басарлар, күріш секілді өнімдер қамтылған. Осындай көмекті бастап кеттік. Бүгінгі таңда сол 5 сәуірден бастап қосқанда 2783 адамға көмек көрсеткенбіз. Бұл ары қарай жалғасады. Өйткені әлі саяжай маңындағылар үйлеріне барған жоқ. Өздеріңізге белгілі эвакуация орналасқандары бар. Бірақ енді біздің тарапымыздан ұйымдастырылған бұл көмек тек қана жаңағы саяжай маңынан эвакуацияланған адамдар, тұрғындар, яғни өз қаражаттарымен пәтер алдап жатқандар және өз туысқандарының үйіне жатқандарға беріліп жатыр. Эвакуация жатқандарға беріліп жатқан жоқ, өйткені ол кісілерге мемлекет тарапынан көмек көрсетіліп жатыр. Елімізде орын алған төтенше жағдай кезеңінен бастап бүгінгі күнге дейін партия мүшелері көмек берушілердің алғашқы легінен табылды. Осы орайда партия фракциясының мүшелері облыстық мәслихат депутаттары мен филиал қызметкерлері бір күндік жалақыларын аудару арқылы қол ұшын созған. Ізгі бастаманы қолдаушы Астана, Жетісу, Қызылорда, Шымкент қалалық партия филиалдарынан келген гуманитарлық көмекті 5 сәуірден бастап қала маңында орналасқан саяжай тұрғындарына беруден бастаған. Алғашында көмек алушылар саны 480 адам болса, қазіргі таңда күніне 200-300 адам қабылданады. Саяжай тұрғынымын, екінші дачада колос, общество колоста тұрамын.
Менде мына көмекке рахмет аманат партиясының тамақ беріп атыр, бәріне тамақ алып атырмыз. Үлкен рахметімізді айтамыз. Алғысымыз шексіз. Бастапқыда 26 наурыз күні су құрсауында қалған Қаратөбе және Теректі аудандарына жиналған қаражаттан әрбір ауданға 5 тоннадан көмек көрсетілген. Қауіп ауданнан қалаға көше бастаған уақытта шаһар маңындағы саяжайларға жәрдем берілген. Эвакуациялық пунктта орналасқан тұрғындардың бос уақытын тиімді өткізу мақсатында партия жанынан қарсыз қоғам жобасы аясында арнайы менторлар өздерінің сабақтарын өткізетін болады. Ол жақта заңгер және халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары сауалдарға жауап беріп, әрбір ауданға бөлінген депутаттар көшпелі қоғамдық қабылдаулар ұйымдастырмақ. Бұл тың жұмыстар алдағы уақытта арнайы кестеге сәйкес атқарылады. Ахмет Ғалам, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбе облысында су тасқынынан кейін ауқымды дезинфекциялау жұмыстары басталды. Тараздан арнайы радиациялық, химиялық және биологиялық қорғаныстың жеке батальоны келді. Бұл ретте санитарлық дәрігерлер өңірдегі ауыз судың сапасын қадағалап, ветеринарлық инспекторлар мал көмілген жерлерден сараптамаға топырақ сынамаларын алды. Ақтөбеге қарулы күштердің Юг өңірлік қолбасшылығының арнайы техникасы мен 50 әскери қызметкерлері келді. Олардың міндеті дизентерия және басқа да қауіпті инфекциялардың таралуын болдырмау үшін су басқан аумақтарда ауқымды дезинфекциялау жұмыстарын жүргізу. Өзен маңындағы зираттар дезинфекциялық ерітіндімен өңделеді. Сонымен қатар су тасқыны ең белсенді болған саяжайлардағы ауылдарға және үйлерге шашылады. Біз қазір Гаухар спорт кешенінің аумағындамыз. Онда дезинфекциялық жұмыстар жүргізілуде. Алматы облысында 107 әске белгіленді. Тұрғын аудандар мен бау-бақша топтары бар. Көлемі шамамен 5036 гектар. Су тасқынынан зардап шеккен 6 аумақта да жаппай дезинфекциялау жұмыстары жүргізілуде. Коронавирустық пандемия кезінде бақылау өткізу пункттерін дезинфекциялау үшін қолданылған дезастерил препараты барлық жерде шашылады. Әскерилердің айтуынша, мұның барлығына 10 шақты күн қажет. Ал облыста Сібір жарасының 3 қорымы, 3 мал қорымы мен 2 зират су астында қалды. Ветеринарлық инспекторлар топырақты тексеріп, алаңдауға негіз жоқ деп отыр. Су басқан аумақтардан 1000-нан астам су сынамасы алынды. Қазіргі уақытта ауыз судың сапасына қатысты тексеріс жүргізілуде. Зертханалық зерттеу үшін сынамаларды іріктеу арқылы сумен жабдықтау объектілеріне санитарлық-эпидемиологиялық мониторинг қарқынды жүргізілуде. Бұл шаралар ең алдымен биологиялық қалдықтар көмілетін эпидемиологиялық маңызды учаскелерде, сондай-ақ жұқпалы аурулардың, жіті ішек инфекцияларының, сальмонеллездің, шигеллездің таралуын болдырмау үшін септиктер мен аулалық санитарлық қондырғылар орнатылатын жерлерде жүргізіледі. Өңірде су тасқыны салдарынан 3000-нан астам мал қырылды. Оның ішінде Ойыл ауданында ең мал көп өлімі болды. 600 бас ірі қара, 200 жылқы және 2500-ға жуық қой. Өлген жануарлардың мәйіттері арнайы жылжымалы пеште өртелді. Қазір ауыл тұрғындарына келтірілген шығынды өтеу жұмыстары жүргізілуде. Ахмет Ғалам, Аймұрат Жағыппар, Жомарт Құдайбергенов, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Атырау облысының Құлсары қаласында 2 миллион текше метр су сорылған. Бұл жұмыстарды атқаруға жергілікті азаматтармен қатар өңірлерден келген құтқарушылар да тартылыпты. Қызметкерлер күндізгі және түнгі кезекшілікке бөлініп, Құлсары халқымен бірге екендіктерін байқатты. Құлсарыны судан тазарту жұмысына өзге облыстардан қосымша күш тартылғаны белгілі. Екі аптадан бері Құлсары халқымен бірге болған маңғыстаулық құтқарушылар алғашында бөгетін қайтса, қазір су сору қала үшін құрғату секілді шаруаны атқаруға кірісті. Сөз жүзінде атқарған жұмыстарымыз 47 мың қап құм толтырып 7 километр бөгет салынды. Атқарған жұмыстарымыз сол жұмыстардың бәрін атқарғаннан кейін ары қарай жұмысты осы уақыты ауылда су сору жұмыстарын жүргізіп бастадық. Біз әкелгеніміз су сорудан мотопомпа 7, переносной мотопомпа и прицепной мотопомпа 4. Қазіргі таңда 1 200 000 кубтай су атқардық жұмыстарымызды. Арай қазы жұмыс ары қарай жүргізіп жатырмыз. Сондай-ақ жылыой жеріне Шымкент қаласынан 6 техника, 47 құтқарушы келді. Құлсары қаласына келісімен бастап кезеңде вақтовый 2 елді мекенде, одан кейін 6-шы ауыл елді мекенде, қазіргі таңда вақтовый 1 елді мекенде су тарту жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Тәуліктік су тарту жұмыстарын қамтамасыз ету мақсатында қызметкерлер күндізгі және түнгі кезекшілік ауысымға бөлінді және тәуліктік бойынша үздіксіз су тарту жұмыстарын жүргізуде. Соңғы статистикалық ақпаратқа сүйенсек, осы уақытқа дейін 2 миллион текше метр су сорылған. Ақмыншақ Абылхасова, Думан Абылхайыров, Каспия Ньюс, Жылыой ауданынан.
8 сәуірде «Таза Қазақстан» республикалық экологиялық акциясы бастау алды. Оның аясында сенбіліктер 11 мамырға дейін жалғасады. Акцияның әр аптасы «Таза өлке», «Киелі мекен», «Жасыл аймақ», «Өнегелі ұрпақ» және «Мөлдір бұлақ» атты нақты тақырыптар бойынша өтеді. «Таза өлке» акциясы аясында ақжайық жұртшылығы да сенбілікке атсалысты. Толығырақ алдағы сюжетте. Бүгін қаламызда санитарлық тазарту, көркейту және күл қоқыстарды шығару мақсатында сенбілік өтіп жатыр. Барлығы 2000 адам жұмылдырылған. Негізінде сенбіліктер тұрғындардың қалалық санитарлық ортаны тазартуға, экологиялық мәдениет қалыптастыруға және қаламыздың санитарлық жағдайын жақсартуға тигізер ықпалы мол. 8 сәуірде елімізде республика бойынша «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы бастау алды. Науқан 5 аптаға созылады және әр аптаның өзіндік тақырыбымен нақты мақсаты бар. Бүгінде «Жасыл аймақ» экологиялық акциясы аясында қала тұрғындары, қоғам белсенділері, ұйымдар мен кәсіпорындардың қызметкерлері іргелес аумақтармен белгіленген аулаларды тазалау, көгаландыру, ағаштарды күтіп баптау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Әрқайсымыз, бәріміз өзіміздің айналамызды, ауламызды, ауланың айналасын шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері өздерінің бағанағы айналасындағы 50 метр 100 метр территорияны тазаласа, қаламыз қысқа мерзімде, қысқа уақытта таза болып шығады. Сондықтан біз «Таза Қазақстан» үшін, «Таза Орал» үшін, «Таза Ақжайық» үшін бәріміз бірге атсалысайық. Аймақта науқан аясында атқарылып жатқан жұмыс қалай жүргізілуде? Бүгін біз сол тазалық айының бірінші сенбілігіндеміз. Бүгін жоспарға сәйкес қаламыздың айналмалы жолдары, қаламыздың шығыс бағыттағы негізгі тас жолдарының бойымен жалпы қала тазалығы жүзеге асырылады. Бүгінге жуық, жалпы 2000-ға жуық адам жұмылдырылған осы жұмыстарға. Туған жердің игілігі үшін оның мәдениеті мен салт-дәстүрлерін сақтауға айрықша іңкәрлікпен атсалысу шынайы патриотизм көріністерінің бірі. Қазір жұма көтерген жүк жеңіл демекші. Батыс Қазақстан жастары болып, осы Махамбеттің жастары болып, Орал қаласының тазалығы үшін күресудеміз. Біз өзім Махамбет университеті атындағы мемлекеттік университетте оқиым. Содан жастар атынан келіп тұрмын. Қазір осы 15-ші сәуір күнінен бастап шығып. Туған өлкенің тазалығын сақтап, көркеуіне атсалысу әрбіріміздің перзенттік парызымыз. Дана Келебаева, Марлен Искалиев, Нұрлан Шабгонов, ТДК 42 телеарнасы. 30 сәуір айтарым бар, бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Тақырып су тасқынынан кейінгі үйлерді қалпына келтіру. Бүгінге бар айтарымыз осы, эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.